Ассалаума алейкум. Мен Дархан Абдуахит, эфирде кабинет бағдарламасы. Қостанай жылқы зауыты бүкіл республикаға танымал. Аты зауыт болғанмен заты ғылыми мекеме. Бұған дейін Қазақстанда Қостанай көшім және мұғалжар деп аталатын үш жылқы тұқымы дүниеге келген. Енді төртіншісі бойынша жұмыс жүріп жатыр. Біле білгенге бұл оңай шаруа емес. Біз бүгін бұл тақырып жөнінде Қазақ тұлпары жылқы зауытының директоры Набидолла Кекебаевпен сұхбаттасамыз. Ассалаума алейкум. Қалайсың? Шүкір. Аты жөнім Дархан Абдуахит, кабинет бағдарламасы. Набидолла ханұлы Кекебаев, осында жұмыста батқан жағдайымыз бар. Қазақстанда жаңа жылқы тұқымы бойынша нақты жұмыс жүріп жатқанын білеміз. Біз қазір ұзақ жолдың қай тұсындамыз? Әңгімені осыдан бастайық. Ұзақ жолды болғанда арасында да ұзақ жол ғой. Енді 60 жыл, 70 жылдан жасалады әр тұқымды жасап, жақсы тұқым жасап шығару үшін. Соның енді 15 жылы, оның ішінде таза бір 10 жылын жұмысын атқардық. Жұмысын бәрін бастап, жаңа айғырлар әкеліп, біздің биелерге олардың бәрін қосып, олардың ортасынан тұқым алып, одан екінші ол тұқымдардың алған нелерді біріне-бірін салып, солардан алған құлындарды өсіріп, оларды бәйгелерде жүгіртіп, жақсыларын алып қап, сондай-сондай үлкен жұмыстар жасаудың ішінде ортам беліне кеп қалдық па деп ойлаймын. Неге десе, ары қарай енді біздің осыны тағы бір екі рет бірімен бірін өздерін қосып, алған жақсы жылқы малдарды, биелерді, айғырларды шығарған. Соны біріне бірін қосқаннан кейін барып, оны көбейту жолына қарай көшеміз. Көбейтуге кеткен кездерде жылқы тұқымы шықты деп есептеледі. Сондықтан әлде де бір таза 10 жыл жұмыс істеген болсақ, енді бір 15 жыл кемінде жұмыс жүру керек. Қостанай жылқысы өзіміздің ол көп жылдан бері қарай келе жатқан негізі осы жерге бейімделгендіктен өзі ірі, өзі біраз жылдамдығы бар, төзімділігі бар жылқы. Соның негізінде болғандықтан бірақ кейінгі жарыстардың бәрінде көрсетеді осы біраз жылғы 20-30 жылдығы арасындағы жаңадан шет-шеттен жылқылар көп кіргенінен бастап, ағылшын жылқылары кіргенінен бастап, араб жылқылары, ақылтеке жылқылары шеттен кіргенде олар үлкен бәйгелердің бәрінде қалып жүргені көрінді. Сондықтан бұған жылдамдық қосу керек, сондықтан қан ауыстыру керек жұмыстары жүрді. Сол жұмыстарды жүргізу үшін ағылшын жылқыларының тұқымы ең тізетпе жылдам, бірақ қысқа қашықтыққа жүгіретін, 3200 шақырымға дейін жүгіреді, 1000 шақырымнан бастап, соның арасында өте жылдам жылқылар. Соның қаны бізге жылқымызды жақсарту үшін керек екендігі белгілі болғандықтан біз ондай айғырлар алдық та қоса бастадық. Одан қосымша біздің бәйгелеріміздің, біздің ұлттық спорттарымыздың бәрінің ерекшелігі ұзақ қашықтықтарға жібереміз. 25 километр, 40 километр, мұныкі биылғы былтырдан бері қарай 51 шақырымды қаламан бәйгелер ұйымдастырылып жатыр Астананың қасында. Сондай ұзақ бәйгелерге шыдай алатындай көкпір сияқты өте төзімділікке көп мән берілетін ойындармен ойнау үшін 120 километрлік шетелдерде шабатын пробег деген бар, ұзақ қашықтықта жорық жарыстар. Сондайларға бейімделетіндей жылқыны шығару үшін енді төзімділік керек. Төзімділікке араб жылқысынан мықты төзімді дүние жүзінде жылқылар. Ел бұл дүние жүзінде жылқылар тұқымдары ғой, ағылшын, араб дегендер. Сондықтан араб жылқысының да айғырларына кеп қосып Қостанайға үш тұқымның ішінен қалыптастырып отырып жаңағы жылқына үш тұқымдық будандар жасап, соны сұрыптап, үшеуін біріне бірін айнымас қып тұрып, қатырып тұрып біріне бірін жасау үшін екі үш буын ауысу керек. Сол буын ауыстырып жаңағы неткен кездерде үш қан ішінде үйлесімді түрде қалу керек. Сонда ғана біздің қазанатымыз, қазақ тұлпарымыз деген жылқы тұқымы сонда шығады. Айналып келгенде бұл еңбектің бәрі байырғы қазақтың қазанатын қайтадан қалпына келтіру деп айта аламыз ба? Түп мақсаты сода. Бұрынғы біздің қазанатымыз кезінде шыққан кезде де дәл осындай халықтық білгірлер болған ғой, бапкерлер, ол кездің селекционерлері де олардың нелері де өте мықты болған. Солардың өздерінің несін біз тәсілдерін қолдануға тырыстық, бірақ жаңа ғылыми жолдармен. Сол кездің өзінде айғырларды жаңағыдай араб айғырын,
ағылшын айғырын сонда айғырларды жібек жолы жолымен алдырып отырып бізде пайдаланған екен. Сонда керемет будандар шыққан екен. Сол кездерді батырлар мінетін үлкенірі жылқылар, айтпаса 101 килограммдық батырды біздің жай кішкентай далада жүрген қазақи жылқымыз ол көтеріп жауға шаба алмайды ғой. Сондықтан ана будандардан 3-4 жағы тұқымнан қосылған будандардан үлкен мықты жылқы тұқымдары шыққан. Соларды қазанат деп атаған. Біз сол қазанаттан айырылып қалдық. Біз сол қазанаттан кезінде айырылып қалдық. Ол қазанат неге айырылып қалды оны? Оны айырылып қалғанда бізге біздің спорттарымыздың түрлерінің бәрі бұрын сондай болған. Көкпар ойнататын, көкпар тоқтатқызып тастады кезінде. Болмайтын болды. Аламан бәйгіні алыста жүгіртуді болмайды. Ипподромда ғана 3 километрге ғана шапсақ жетеді деген нәрселерге көшіп кеттік. Еуропалық нәрселерге көшіп кеттік деп өзіміздің ар жақ ұлтымыздың нәрселерін қалдырып қойдық дәстүрлерімізді. Дәстүр қалып қойған жерде керегі болмай қалған кезде оған керекті инструмент ретінде оған керекті жылқыларды жоқ болып кетеді. Соның ақырында ана өзіміздің керемет жылқыларымызды айырылып қалған себебіміз сода. Сондықтан енді соны қайтадан келтіру үшін қазір ұлттық өзіміздің тәуелсіздігімізді алғаннан кейін бұрқ етіп ұлттық спорттар көтерілді. Көкпар да ойнала бастады, аламандар да басталды, бәрі басталған кезде енді соған табатын жылқы керек болып қалды. Жылқы керек болғанда біз оны өзіміздікін құртып алғанбыз. Шеттен алып келіп сатып әкеле бастадық. Әкелген жылқы ол енді бір шауып береді, екі шауып береді, бірақ қайта-қайта шауып бәленбай нететіндей өз тұқымымыз емес. Сондықтан біз соны қайтадан жасау мақсаты біздің мекеменің алдында президенттің нұсқауымен ол кезде келіп осының бәрін көріп болса, сонда мына жылқы заводын не істейміз, қалай оны үлкейту, жақсартуға болады деген сұрақ қойылды. Сол сұраққа ғалымдардың жауабы осыны қайтадан бұрынғы қазанатымызды қайтадан алып келуіміз керек. Оған мынадай жасауымыз керек, былай жасауымыз керек деген оның өзінің жолдары бар екендігін көрсетіп, сол енді мекеме сол құрылған болатын 2000 жылы. Енді содан бері қарай жұмыстардың нәтижелері Құдайға шүкір, біздің жылқылар қазір шетелден келген жылқылармен тең дәрежелерде үлкен-үлкен ипподромдарда жарысып жүр. Осы бір кейін 10 жылдың ішінде 300 бірдеңе рет жүлделі орындарын алды. Оның ішінде бір 140 па 150 ме сондай бірінші орындарын алды. Болашақ жылқы, тұрпаты қандай болады? Қысқа айтқанда. Қысқа айтқанда ол болады ұзаққа шабалатын. Мына қазір 50 километрліктер десе 25-50-дің ортасындағы жылдамдықты бере алатын. Мына үлкен бәйгелерден қазір жеңіп жүрген жылқылардың жағдайындағыдай. Бойы биік болу керек. Ол бірақ ар биік болған тіпті сапсы мына тержалы боздар сияқты салмақты биіктер емес ол. Бірақ бойшаң келген, кеудесі үлкен, өкпесі сыйып тұру үшін кеуде болу керек. Соның кейін тұяқтары деген жаңағы баяғы біздің айтқан құйма тұяқтар болу керек. Ол жалпы айтқан қазтаба нелер емес алысқа шабатындай мына тұяғы қызық кетпейтіндей. Сіңірлі болу керек. Сіңірлері болмаса анадай алыс нәрселерді ала алмайды ол жылқы. Соның кейін еті бұлшық еттерінің бәрі білініп тұратындай болу керек. Жылқының өзінің басының өзі жаңағы құлағы қайшылап тұру керек. Құлағы деген жаңағы құлағы, көзі, бөкен, қабақ, оның сынын абайлардан, бұрынғы сыншылардан жақсы айтып кеткен адамдар жоқ. Қамыс құлақ деп айтады. Ол қамыс құлақ болу керек. Бөкен қабақ болу керек. Бөкен қабақ деген мына қабағы былай бөкеннің қабағы сияқты болып тұрады. Сонда терлегенде тер мынадан ағып кетеді екен, көзін ақпайды екен. Сонда біздің ата бабаларымыз жаңағы әдемі теңеулер арқылы, құлаққа сіңімді теңеулер арқылы елдің есінде сақталсын деп жылқыға қатысты стандарттарды ұрпақтан ұрпаққа тастап кетіп отырған ғой, иә? Иә. Негізі жаңағы айтқандардың бірі стандарт. Стандарт. Сөзбен айтылған стандарт. Сол стандартын біліп отырғаны бар. Мынандай болу керек, құлағы үлкен болмау керек, не болмау керек, жанына салпан құлақ болмау керек. Бірақ ол сөзбен жаңағы қамыс құлақ деген сөз өзі көзіңе көрсетеді не екенін оны. Уақытыңызды бөліп сұхбат бергеніңізге үлкен рахмет айтамыз. Аз сөйлессек те, саз сөйлессек те ойлаймын, жұмысыңызға табыс тілеймін. Рахмет.